Достар, баршаңызға сәлем. Эфирде Тілгеспек жоқ, және оның жүргізушісімен журналист Әсем Жапишева. Бастамас бұрын өткен аптада Мұхтар Жәкішевтің босап шығуы және митинг секілді көптеген жаңалықтарды жіберіп алуға тура келді. Себебі журналистке шыққан өзінің митингі туралы жаңалық жасау нейтралдылық принципіне қарама-қайшы келеді. Дегенмен бүкіл елді Мұхтар Жәкішевтің босатылуымен құттықтап, митинг туралы жаңалықтарды «За нами уже выехали» каналында бар екен айта кеткім келеді. Сонымен көктем келді. Наурыз айы біздің елде дәстүрлі мерекелерге толы. Әйелдер мерекесі бар, көрісу күні бар және әрине наурыз. Бірақ осы жылы елдің аймақтарында 8 наурызға арналған барлық бұқаралық іс-шараларға тосқауыл қойылғанына байланысты ата-аналарға ертеңгіліктерге келуге де тыйым салынды. Оның себебі коронавирус. Мүмкін алдағы уақытта наурызды тойлауға қатысты барлық іс-шаралар ресми түрде тоқтатылуда ғажап емес. Сондықтан бүгінгі тақырып коронавирус туралы болмақ. Нақтырақ айтқанда, биліктің соңғы күндері қандай қадамға барғаны, 2 миллиард теңгені қайда жұмсағаны, олардың вирустың пайда болу ықтималдылығына негізді қалай дайындап жатқандары және ары қарай не істеулер керектігі туралы әңгімелессек. Ал бәрінен бұрын барлық елдерде бар коронавирус, Қытаймен көрші Қазақстанда неге әлі жоқ? Менің ойымша, коронавирустың өзі оның айналасындағы дүрбелеңге қарағанда аса қорқынышты емес сияқты. Кеттік. Сонымен соңғы күндері Қазақстанда не болды? Біз қысқаша түрде биліктің позициясын тілге тиек етейік. Сонда коронавирус туралы жаңа ақпарат келгеннен кейін оның қалай өзгергені туралы түсінікті болады. Қаңтар айының басында әуежайлар мен вокзалдарда Қытайдан оралған жолаушылардың дене қызуларын өлшеу қолға алынды. Алайда қытайлық жұқпанның Қазақстанға келіп жеткені туралы сыбыстар сол кезінің өзінде-ақ әлеуметтік желілер мен мессенджерлерде қаптап жүрген еді. Дегенмен бас санитарлық дәрігер Жандарбек Бекшиннің болжамы көңілге үміт ұялтты. Ол Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымына сілтеме жасады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы Қытайдың індетті бақылауда ұстауға және алдын ала қабілетті екеніне толықтай сенімді. Статының соңы. Дегенмен көп ұзамай жолаушылар қатынасы мүлде тоқтатылды. Сондай-ақ қорғас та жабылды. Шектеуді бірнеше рет создырды. Әзірге шекараның қашан қайта ашылатыны туралы мәлімет жоқ. Алайда ақпанның өзінде-ақ өзгеріс үрей тудыра бастады. Аурудан көз жұмғандардың саны күн санап арта түсті. Кейде 1000 адамнан да асып жатты. Дегенмен бәрі Қытайдан орын алғандықтан пандемия, яғни әлемдегі әр адам үшін ауруға шалдығу қаупі туралы сөз қозғалған жоқ. Қазақстан Қытайдағы азаматтарын көшіруді бастады. Денсаулық сақтау министрлігі тұрақты түрде елге қанша адам коронавирусқа тексерілгені туралы есеп беріп, ауруға шалдыққандардың жоқ екендігін айтып ақталумен болды. Әлеуметтік желілерде арнайы киім киген мамандардың суреттері пайда болды. Олардың бәрі әуежайлар мен вокзалдардағы үйрену сабақтары кезінде түсірілген. Зайсаңда жаппай дүрбелең туындады. Адамдар Сартерек пен Айнабұлақ ауылдарының медициналық пункттеріне, шекара өткелдеріндегі коронавирусты жұқтыру ықтимал адамдар жеткізілулері мүмкін деген ақпараттан қорқып кетті. Шекарадағы шектеу одан сайын күшейе түсті. Қорғаста сол қалпы ашылған жоқ. Әрі Қытайдан заттар жеткізу тоқтатылды. Алайда бұл Қытайдың тарапынан жасалған дүние секілді ұсынылды. Министр Елжан Біртановтың сөзіне қарағанда, Қазақстан коронавирусқа өз сынамасын алған. Дегенмен тексеру процедурасы біраз уақытқа созылады. Сынама алынғаннан кейін Астанаға жеткізіліп тексеріледі. Кейін медицина қызметкерлері қорытындыны шығарады. Тексеруді әуежайлар мен вокзалдарда жүргізуге мүмкіндік беретін тиімді экспресс сынамалар Қазақстанда жоқ. Біртановтың айтуы бойынша ондай жалпы әлемде жоқ көрінеді. Осы аралықтарда Қазақстанның дәріханаларынан медициналық бетперделердің табу қиынға түсті. Дегенмен де коронавируспен күресу үшін қазынадан 2 миллиард теңге бөлінді. Дұрысы оның алдын алуға, себебі ресми түрде ол елімізге жеткен жоқ. Алайда бұл ақшаны қалай жұмсайтындары жайлы денсаулық министрлігі сол қалпы түсінік бермеді. Біртановтың статусы былай. Бұл денсаулық министрлігінің емес, үкіметтің қызметтік мақсатта пайдалау режиміндегі қаулысы. Мен ашып айтып берер едім, бірақ оған құқым жоқ. Ақпанның 2-ші жартысында ауруға шалдығу статистикасы көңілге тыныштық ұялта бастады. Алайда география әлдеқайда тез кеңейді. Бүгінде коронавирус әлемнің 64 елінде, яғни тұтас ғаламшардың 3-тен 1-інде аңғарылды. Ірі ошақтары Оңтүстік Корея мен Италияда бас көтерді. Ол жақта ауру жұқтырғандар 1000-ға жуық. Қысқасы, соңғы күндердегі аурудың таралу картасы мынандай болды. Картада Қазақстан мен Орталық Азияның бірнеше қаласы қауіпсіздік қорғаны секілді көрінеді. Бұл біршама күмәнді көрініс. Біздің елдегі медицинаның деңгейі көптеген басқа елдермен салыстырғанда
салыстырғанда әлде қайда төмен. Қазақстан осы уақыт бойы қандай да бір ғажайыптың арқасында індеттен аман қорғалып келді дегенге де сену өте қиын. Жақында ғана жаңа коронавирус таралып жатқан елдерден келетін туристерге туристік виза беру тоқтатқан Сауд Арабиясы отқа май тамыза түсті. Бұл тізімге Қазақстан да кірді. Дегенмен көп ұзамай біздің министрлер ақпараттың журналистерге қате таралғанын түсіндірді. Қалай болса да Қазақстан да сыртқы әлемнен тұйықтала түсті. Індет қызып жатқан елдерге ұшу тоқтатылды. Үкімет бұл елдердің азаматтарына виза беруді және оларды Қазақстанға жұмысқа алуды тоқтатуды бұйырды. Пікірлердің сыртқы келбеті өзгерді. Бұған дейін тыныштандырушы болса, енді ескертуші түрге көшті. Ақпан айының соңғы күндерінде Бекшин мынандай пікір қалдырды. Қытайдағы жағдайдың тұрақталғанына қарамастан, көптеген елдерде коронавирусқа қатысты жағдай ушыға түсуде. Өзге елдердегі ауруды жұқтырғандар санының өсуі бізді алаңдатып отыр. Шамамен 2,5 мың жағдай тіркелген. Соңғы тәуліктердегі өсім 16%. Бұл жағдайдың әлдеқайда шиеленісе түскен көрсетеді. Біртановтың статасы былай: біз Оңтүстік Кореядағы жағдайды бақылап отырмыз. Өткен тәуліктерде өсім қарқыны алдыңғы күндермен салыстырғанда шамамен 48%-ды құрады. Бұл тым жоғары қарқын. Өкінішке орай ол бұдан да өсуі мүмкін. Қытай бойынша ең жоғары өсу қарқыны тәулігіне 65-70% болған. Сондықтан егер жағдай ұшыға түссе, науқастар саны мен өсу қарқыны аса қауіпті болмақ. Ондайда біз батыл қадамдарға барамыз. Біздің ойымызша шын мәнінде үрейлі дабыл 1 наурызда соғылған секілді. Маңғыстау облысында адамдар көп шоғырланатын мәдени бұқаралық іс-шараларды өткізуге тыйым салынды. Тыйым тікелей коронавируспен байланысты болды. Және оның Қазақстанға кіргендігі өте күмәнді сақтық шарасы. Тікелей алғанда бұл билік коронавирусты бақылауда ұстап отырған жоқ, және оның Қазақстанға кіріп кетуі ықтимал екен мойындайды деген сөз. Артынша Қасым-Жомарт Тоқаевтың өзі де өртке май құя түсті. Ол коронавирустың әлемге таралуы үрейлі ауқымға жеткенін хабарлап, үкіметке түбегейлі шаралар қолдануға тапсырма берді. Ал процестің бақылаудан тыс кеткен көрсететін ең соңғы аккорд, турасын айтқанда тікелей мойындау, Тоқаевтың 8 наурыз мерекесіне орай өткізілетін дәстүрлі салтанатты жиын мен концертті болдырмау туралы шешімі еді. Дәл осы шешім тағы да 2 наурызда жарияланды. Ал вирус Қазақстанда ресми түрде анықталған жоқ. Осы тұста біздің тұжырымдарымызға тоқталайық. Біріншісі ең қысқасы. Шынымен коронавирус соншалықты қауіпті ме? Бұл екі жақты сұрақ. Жалпы алғанда олай емес шығар. Өлім жағдайы шындығында аса жоғары емес. Орташа есеппен процентке де жетпейді. Ал енді 60 жастан асқан адамдар туралы айтсақ, бұл тұста расында да қауіп жоғары, шамамен 10%. Әйтсе де жоғарыдағы цифрлардың өзі әлем бойынша белең алып жатқан дүрбелеңнің деңгейіне сай келмейді. Дегенмен тағы бір тосқауыл бар. Ең бастысы әзірге коронавирусқа қарсы вакцина жоқ. Алайда нақты Қазақстан үшін бұл да маңызды емес. Билік індет көлемін ықтимал түрде азайтып беретін ел үшін вакцинаның керегі қанша? Яғни адамдардың тең жартысы өздерін тұмауға шалдықтық екен деп ойлап коронавируспен ауыратын болады. Бұл жерде жағдай қылмыстық статистикадағы секілді. Ішкі істер министрлігі қылмыс деңгейі азайды деп есеп берсе, осы қылмыстарды ашу әрекеті қолдырады деп қабылдаған дұрыс. Екінші тұжырым экономикаға қатысты. Сарапшылар коронавирустың бәрінен бұрын экономикасы әлсіз елдерге ауыр тиетінін алға тартады. Ал ол бізде, сол Қытай мен Оңтүстік Кореяға қарағанда әлдеқайда әлсіз болса керек. Бұл тұста тікелей байланыс бар. Біздегі медицинаның деңгейі жұқпаға қалайда төтеп беру үшін қомақты қаржы жұмсауды талап етеді. Оның үстіне шекаралардың, әсіресе Қытаймен арадағы байланыстың жабылуы біздің нарықтағы аспан асты елінен келетін тауарларға шектеу қояды деген сөз. Ал енді біреуге соғыс, біреуге күнкөріс демекші, бұл жағдайды тапшы тауарларға бағаны көтеру арқылы алыпсатарлардың пайдаланып қалатыны белгілі. Үкімет қаншалықты процесті бақылауда ұстауға тырысса да, капитализм жеңіске жетеді. Мысал келтірейік, девальвациядан кейін импорттық техника құнының қалай шарықтап өскені естеріңізде ме? Тура келесі күні, алайда сатып алушылар оларды бұрынғы бағам бойынша алған. Сол кезде осындай әрекеттер үшін ешкімді жазаламағанын ұмытқан жоқпыз. Әйтсе де біз бизнеске тіл тигізбей ақ қояйық. Жалпы алғанда коронавирус бірінші кезекте соған салмақ түсіреді. Тіпті Қытайдың тауарлары үздіксіз жеткізіліп тұрғанының өзінде дәл қазір солай болып тұр. Оларға деген сұраныс бәрібір де едәуір төмендейді. Әсіресе тағамдық өнімдер мен көпшілік қолданылатын заттарға. Бұл тұста Қытайдан келгеннің барлығы зарарлы деп көрсететін әлеуметтік желілердегі фейк таратулар маңызды рөл атқарады. Қысқасы, тағы да өз тауарларын Қытайдікі емес деп қымбат бағаға өткізетін саудагерлердің жолы болайын деп тұр. Сонымен қатар індет пайда бола салысымен тауарлар тапшылығына ұшырау қалыпты жағдай. Медициналық маскалардың өзі қазірдің өзінде дәріханаларда жоқ. Адамдар азық-түлік сатып алуға кезекке де тұрып қалады.
Осы жерде айта кететінім, сау адамға маска керек емес, керісінше зиянды. Індет қоршау секілді. Сондықтан да аса сезімтал адамдар оған дайындалып, жағдай түзелгенше апталап үйден шықпай қалған жағдайда деп керекті заттарын алдын ала сатып алып жатады. Ал кез келген тауарға деген тапшылық әлеуметтік шиеленіс тудырады. Мұндайда адамдар қарақұмықтың соңғы келісі үшін төбелеске барулары да мүмкін. Мұнай бағасын да ұмытпаған жөн. Коронавирус оларды шайқалтып үлгерді. Кей күндері бренд маркасы $50 төмен түсті. Естеріңізге салар болсақ, 3 жыл бұрынғы Қазақстан бюджетіне $55 деген баға негізге алынған болатын. Баға белгілеудегі логика айқын. Қытай әлем бойынша ең ірі мұнай өнімдерін тұтынушы. Ал сұраныс құласа, бағаның да құлайтыны белгілі. Сұрақтың тағы бір қыры коронавирус бүлігі. Терминді ойлап тапқан біз емес. Бұл жерде саясаттанушы Досым Сатпаевтың Forbes газеттегі мақаласына цитата келтірейік. Тарихта қандай да бір індетті таратудың тұтас әлем бойынша шағымдардың бас көтеруіне ықпал еткені туралы мысалдар келтірейік. Мысалы 19 ғасырда Ресей империясында белең алған безгек бүлігін еске түсірсек болады. Сол кезде адамдар үкімет енгізген тиымдарға қарсы шығып, түрлі сыбыстардың жетегіне келген. Қазақстандағы билік тарапынан жүргізілген коронавирус індетінің таралу қаупін азайту бойынша тиімсіз жұмыстар, сондай-ақ шындықты жасырудың кез келген қадамы елімізде жаңа қарсы шығу жолдарының артуын ушықтыруы мүмкін. Ол қазірдің өзінде тым жоғары. Жақында Қытайдың коронавирус жұқтырған азаматтарын өз ауруханаларына әкелулері мүмкін деген сыбыс пайда болғаннан кейін Шығыс Қазақстандағы Зайсан қаласының тұрғындарын бас көтерген митинг қоғамда вирустың әлемге таралуы жіті қадағаланып отырған және өз азаматтарына салқындылық, жауапсыздық немесе жалған қарым-қатынас танытқан жағдайда тым қатаң жауап қайтаруға дайын екендігін көрсететін маңызды индикатор. Үшінші тұжырым коронавирустың Қазақстанның ең әлсіз аурушаң тұсына соққы жасауы мүмкін екендігі жайлы. Солардың бірі Қытай мәселесі. Қоғамдағы ксенофобия деңгейі онсыз да жоғары. Қордайдағы оқиға осыған дәлел. Ал енді қытайлардың жерімізді жаулап алғылары келгені аздай. Одан қалды қандай да бір белгісіз вирустармен қырып тастағылары келеді екен. Бұған қатысты американдық ғалым Гарольд Джеймс тамаша аналогия келтірген. Оның мақаласы FactCheck KZ порталында жарияланды. Цитата: "Бұқараны тұтас қамтитын мұндай қауіптердің барлық жерлері жаулап алатыны, сондай-ақ олармен бірге жүретін белгісіздік пен қорқыныш, жаңа іс-әрекет пен сенім модельдерінің пайда болуына әкеліп соғады." Адамдар бір уақытта әрі күмәншіл, әрі тез сенгіш болып келеді. Алайда ең бастысы, олар шетелдік емес, бөгде болып көрінетіннің бәрімен байланысқа түсуден қаша бастайды. Мен ортақ тұжырым ретінде мынандай ой тастағалы отырмын. Біз Қазақстанда онсыз да әлеуметтік шиеленістердің, ұлтаралық қақтығыстардың жанартауына қонып алып, әлсіз ұшында өмір сүріп жатырмыз. Осының бәрі бірден сыртқа атылып шығу үшін ыңғайлы катализатор ғана керек. Және коронавирус соның дәл өзі болуы мүмкін. Сондықтан сабырлық сақтайық. Коронавирустың өзі, шынымды айтсам, онша қорқынышты емес. Жұқпадан көз жұму мүмкіндігі азғырушылардың сөзіне еріп жақы шыққан тобырдың астына түсіп қайтыс болу қаупінен әлдеқайда төмен. Әрі Қазақстанның бұл процесті бақылауда ұстау мүмкіншілігі өте нашар. Экономика мен медицина тым әлсіз, наразылық деңгейі шарықтау шегіне шақ қылған және тағы басқалар. Кез келген күйзелісті жағдай аталған мәселелердің бәрін ушықтыра түспек. Әрі билікке оларды басу тым қиынға түседі. Себебі халық оларға қарағанда мессенджерлердегі хабарламаларға көбірек сенеді. Олай болса, менің берер кеңесім сол баяғы осыдан бұрынғы шығарылымда айтылған нәрселер. Ақылдарыңызды сау күйде сақтап, түрлі азғырулардың жетегіне кетпеңіздер. Ал коронавирус біздің елге келсе, олардың міндетті түрде пайда болатынына сенімдімін. Әзірге осымен болды. Біз коронавирусқа қатысты жағдайды бақылауда ұстауды жалғастырамыз. Тұрақты статистиканы әлеуметтік желілерде жариялап отырамыз. Ол жаққа да көз жүгірте кетіңіздер. Сілтемелердің барлығы сипаттамада берілген. Барлықтарыңызға рахмет, аман болыңыздар.